KTV арнасында апта сайын ұйымдастырылатын 30 ойынының кезекті жеңімпазы анықталды. 1001 телехикаясын тамашалап, викториналық сұрақтарға мүдірмей жауап берген жеңімпаз арнамызға келіп сұхбат берген еді. Ендеше назарларыңызға ұсынамыз. Бұл жолғы жеңімпазымыз Алматы қаласының тұрғыны Гүлмира Ағыбаева. Үш баланың анасы арнамызды жиі тамашалап, әсіресе 1001 телехикаясын асыға күтетінін айтты. Ал сүйікті сериалын көріп қана қоймай, сыйлық алуға болатынын білгенде ол бірден бағын сынап көрмекке ұмтылған. KTV телеарнасын отбасымызбен жалпы көріп отырамыз кешкілікті. KTV телеарнасында маған ұнайтындары хедлайнер, шопыр қыз, Құбылай хан, мультфильмдер көріп балдарымыз. Жумонг бар, 1001 телесериалда ұнайды. Хедлайнер бағдарламасының жарнамасынан көріп, мен деп ағымды сынап көрейін деп сол төрт сұраққа жауап бердім. Бір қызығы, осы күнге дейінгі жеңімпаздарымыз 3-4 мәрте қатысып барып, жеңіске жетсе Гүлмира ханымның бірінші реттен ақ жолы болып кеткен. Арнамызға жалғыз келмеген ол қайнапасы мен 1001 телехикаясын бірге тамашалайтынын айтып қалды. Ей, тіл көзім тасқа. Саған кәдімгідей шаң жуытпайтын болыпты. Байқадым, иә, басында қанымды шіведі ғой. Қан туралы білгесін өзгере бастаған сияқты, кішкене жұмсара бастады. Қойшы соны, әкел тағы бір шыныш. Сонымен қатар арнамыздың қонақтары бұл телехикая жайлы оң пікірлерімен бөлісті. 1001 фильмін алатын болсам, ішіндегі Онур мен Шахизаттың өмір баяны, өмірі, өмірге деген көзқарасы Шахизаттың. Онур мен махаббат, шынайы махаббаты адам жанын толғандырады. Және Шахизаттың қалай жүріс-тұрысы, қалай киінуі өте керемет, өзіне өз бойына керемет жарасып тұрады. Онур мен Шахизаттың өзінің жаңа сұлулықтарымен, мінез құлықтарымен, өздерін қалай ұстаулары, Шахизаттың өмірде қиыншылық көріп, сол қиыншылықты жеңгендіктерінен ұнайды. 2009 жылы көргенмін, тағы қайталап көріп жатырмын. 1001 сериалы қызықшылықтары мол, бұл сериалды көрген сайын көре бергілеріңіз келеді. Мағынасы зор өлмес сериал деп ойлаймын. Еске сала кетейік, ұтыс ойына қатысу үшін 1001 телехикаясын тамашалап, арнамыздан қойылатын сериалға қатысты сұрақтарға жауап беру керек. Ең бірінші болып, бір апта бойы барлық сұрақтарға дұрыс жауап берген көрермен жеңімпаз атанып, французский дом ұсынған қымбат иіс суға қол жеткізеді. KTV телеарнасына рахмет. Сіздер де осындай 4 сұраққа жауап беріп, ұтыс ұтып алыңыздар. 4 сұраққа жауап беру оңай екен. KTV телеарнасына рахмет. Гүлайна Ақсұңқар, Руслан Хасанов, хедлайнер.